Бүгін Оралда жаңа шина өңдеу желісі іске қосылды. Кәсіпорын көліктің тозған дөңгелектерін жинап, қайта өңдеуді қолға алды. Бұл мемлекет басшысы жүктеген тапсырманың орындалуы. Өндіріске тың инновациялық жобаны енгізу, қалдықтарды пайдаға асыру. Мемлекетті қолдаумен іске асқан жоба туралы арна тілшілері баяндайды. Заманауи қондырғылармен жабдықталған өндіріс ошағы жарамсыз көлік дөңгелектерін қайта өңдей алады. Жаңа желі автокомбинат жауапкершілігі шектеулі серіктестігі ғимаратында іске қосылды. 500 шаршы метр аумақты қамтитын нысан қайта жаңғыртылыпты. Она очищается также от грязи. Дөңгелектер тазалаудан өткеннен кейін осы цехқа әкелінеді. Кейін сымдарын алып 10-15 килограмм болатында етіп бөліктерге бөлеміз. Түйіршікті ұнтақ осы жерде екі қайтара өңдеуден өтеді. Кейін түрлі түске боялып, қалыпқа салынады. Кешеннің іске қосылуы 20 адамды тұрақты жұмыспен қамтыды. Кәсіпорын жылына 2000 тонна ескі дөңгелекті өңдей алады. Дөңгелектерді залалсыздандырып, қайта өңдейтін жаңа құрал-жабдықтар Ресейден сатып алынған. На эти цели. Бұл мақсатқа 210 миллион теңге қаржы жұмсалды. Инновациялық жобаны жүзеге асыруға даму өндіріс бағдарламасы аясында 108 миллион несие алдық. Технологияны сынақтан өткізіп, алғашқы өнім дайындалды. Бұл тәжірибемізде алғаш рет қолға алынды. 6 жылда өз жемісін беретініне сенемін. Өндірілген резинке түйіршіктердің бір бөлігі асфальт төсеуге пайдаланылады. Қалған 50%-нан дайындалған өнімді сауда орындарын, спорт алаңдары мен тұрғын үйлердің ауласын абаттандыруға қолданылады. Жолға арналған бұл жабындылардың артықшылығы көп. Бастысы жылдың қай мезгіліне де қолайлы. Резинкелі төсеніш аптап ыстық пен қытымыр қыстың аязына да шыдас береді. Кәсіпорын өнімнің мықтылығына 10 жылға дейін кепілдік береді. Талдауларға сенсек, елімізде жылына 90 мың тонна көлік дөңгелегі жарамсыз болып, қоқысқа тасталады. Оның биологиялық ыдырауы 100 жылдан асады. Экологиялық зияны көп. Ал іске жаратса, пайдасы шаш етектен. Кәсіпорын үшін ол шикізат. Олардың арнайы сақтау орындарында тұрған тексеріп жүрдік. Ендігі мақсатымыз осы кәсіпкерге көмектесіп, барлық сол жерде жиналған осы зауытқа керек енді ол шикізат болып есептеледі ғой, соның барлығын осы жаққа әкелу жұмыстарын жасауымыз керек. Тұрмыстық қалдықтарды өңдеу бағытында жасалған жалпы жұмысқа үлкен үлесін қосады деп сенеміз. Сосын резина болғандықтан оның көптеген жылдар жата береді, білесіз. Бұрын сосын оны автокөлік жүргізушілер әртүрлі жағдайда өртеп кеткен фактілер болады. Және де жанғанда өздеріңіз білесіздер қандай атмосфералық ауаға зияны бар екенін. Өңірде халық саны жыл санап артуда, ал экологиялық таза өнім жасап шығаруда қолға алған. Мұндай бастамалар қатты тұрмыстық қалдықтарды кәдеге жаратуға ниетті. Кәсіпорындар санын көбейтеді. По итогам прошлого года. Бұл өндіріс орны өңірге қажетті екені сөзсіз. Қазір облыста 650 мың адам тұрады. Халық саны жыл санап көбейіп келеді. Өңірдің өндірістік әлеуетін арттыруға да тың серпін бермек. Тек индустрияландыру картасы бойынша 8 миллиард теңгеге 10 жаңа кәсіпорын іске қосылды. Ал қатты тұрмыстық қалдықтарды өңдеу елбасы жүктеген басты тапсырмалардың бірі. Бұл бағыттағы жұмыстар алдағы уақытта жалғасады. Қазір кәсіпорында бір жылға жетерлік ескі көлік дөңгелектері бар. Шикізат ел аумағынан қабылданады. Кәсіп иесі келешекте өндірісті ширатып, зауыттың екінші желісін Астанада іске қосуды жоспарлап отыр. Гүлден Аюпова, Айбек Сағынғалиев, Алтынбек Абделов, Ақжайық арнасы.